Денсаулық сақтау министрлігі коронавирус пандемиясынан сақтану үшін азаматтардың өмірі мен денсаулығын қорғау мақсатында бірнеше ұсыныс жасады. Азық-түлік және басқа да тауарлар сататын дүкендерде санитарлық дезинфекциялық шаралар күшейтілуде. Сондай-ақ енді күнделікті тұтынатын ас атасы, нан және кондитер өнімдері қаптамада оралған күйде сатылады. Жергілікті нан тоқаш комбинатында 17 наурыздан бастап қаптамаға оралған нан дүкендерге жөнелтіле бастады. Ал қалған өнімдер 10 жылдан бері орамада сатылып келеді. Комбинат директоры Виталий Сартаковтың айтуынша, пештен шыққан нан 65 градустық температурада болады. Сондықтан өнім кем дегенде 18 градусқа дейін салқындатылған соң ғана оралады. На упаковку хлеба таунан. Таунанын орау үшін біз Франциядан өндірілетін стретч пленканы пайдаланамыз. Сондықтан жеткізу тоқтатылуы мүмкін деген болжам бар. Қоймадағы қорлар шамамен бір айға жетеді. Күн сайын он орама жұмсалады. Нан тоқаш өнімдері биопиппи қаптамасына оралады. Оны Теміртаудан жеткізеді. Ал оның өзі Беларусьта өндіріледі. Тәуекелдер бар. Себебі елдер шекараны жауып жатыр. Доллардың өсуіне байланысты бағасы да әзірге белгісіз. Формалық нанды орай бастағаннан кейін өзіндік құны 3 теңгеге көтерілген. Ал дүкендерге бұрынғыдай бағасы 95 теңгеден жіберіледі. Күніне 8 тонна немесе 16 мың бөлке, 3 тонна нан тоқаш және 1 тонна кондитерлік өнімдер өндіріледі. Мы всегда держим 10-дневный запас муки для того, чтобы... Біз үнемі қоймада 10 күндік ұн қорын сақтаймыз. Қазір нарықтағы жағдай өзгеруде. Егер астық қымбаттаса, онда ұнның бағасы өсуі мүмкін. Подражание зерна или зерно старого урожая. Павлодар комбинатынан шығатыннан облыстың 650 дүкенінде сатылады. Согласно указу президента от 16 марта 2020 года. Президенттің 2020 жылғы 16 наурыздағы жарлығына сәйкес барлық азық-түлік супермаркеттері санитарлық және дезинфекциялық шараларды күшейте отырып, әдеттегі режимде жұмыс істейді. Бұл ретте нан тоқаш және кондитерлік өнімдер оралып жіберілуі тиіс. Кондитерские изделия. Кәсіпорында 159 адам жұмыс істейді. Виталий Сартаков атап өткенде кадр тапшылығы қатты байқалады. Қызметкерлердің бір бөлігі зейнетке кетеді. Ал жас мамандар жалақысы төмен болғандықтан жұмыс істегісі келмейді. Еңбекақы орта есеппен 65-тен 75 мың теңге. Кәсіпорын жалақыны көтере алмайды. Себебі ұн қымбаттаған. Бірақ нанның бағасын өсіруге болмайды. Айыл Мұрахымжанова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.